Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құрметті жамаат, бүгін бүгінде бір хадис жалғасын тауып келе жатыр. Ан Аби Хурайрата радиаллаху анху қала қала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: "Инна Аллаха тааля халақал халқа хатта фараға минхум қаматир рахим, фақалат: "Хаза мақамул аъизу бика миналь қатиъа?" Қала: "Наъам. أما ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال: فذلك لك. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا إن شئتم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك لعنهم الله أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم متفق عليه. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde былай dedi. Allah Teala bütün mahlukatı yaratıp bolgandan keyin tuusqandık qatnas turup va Allah Teala munaw meken tuusqandık qatnasdı үзгендерден пана сұрайтын жер ма деп сұрады дейді. Сол кезде Алла Тағала: "Иә, сені менен туысқандық қатынас қайтып жатыр Алла Тағала. Сені менен арасын жақсартқандар менен жақсы болатын. Сені менен арасын бұзғандардың мен де бұзуымды қалайсың ба?" деген кезде туысқандық қатынас: "Иә, қалаймын" деді. Алла Тағала әлгі туысқандық қатынас қайда екен? Бұл сенің еншіңде болсын дейді. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай дейді: "Егер иланбасаңдар, Құран Кәрімде фахал асайтум ин таваллайтум ан туфсиду фил арду ва туқатту архамакум улайка аллазина лаъанахумуллаху фа асаммахум ва аъма абсарахум" аятын оқиды. Бұл аятта Алла Тағала былай дейді: "Сендер жер бетінде туысқандық қатынасты бұзатын, жер бетінде бұзықсылық жасайтын, Алланың әміріне мойын сұнбайтын болсаңдар, дәл сол адамдар, олар Алла Тағаланың лағнетіне ұшыраған, құлақтары тас керең болған, көздеріне шел басқан адамдар" дейді. Демек, ардақты ағайын, бүгінгі күннің қай жерінде болмасын, әлемнің қай жерінде болмасын, туысқандық қатынас анау айтарлықтай жақсы емес. Кейбір отбасы бар, оларды көрген кезде сүйсініп қарайсың. Бір жатырдан шыққан ағайынды бауырлар бір-бірін көрген кезде құшағын жайып, бауырына басып жатады. Кейбір ағайындарды көресіз, өзінің жатырынан шықпақ түгілі, бір жатырдан шықса да бір-бірін күндеп жататын, бір-біріне жек көріп, бір тиын бере алмайтын адамдар бар. Сол үшін Алла Тағалам біздердің ағайын туысқанның арасында туысқандық қатынасы мекен болған мұсылмандардан болуды Алла нәсіп етсін. Алла Тағалам баршаңыздың отбасыларыңызға амандық берсін, туысқандарыңызға Алла Тағалам амандық берсін.